Қазақтану жобасы аясында дәстүрді сақтай отырып атты фестиваль қаламызда алғаш рет өткізіліп отыр. Іс-шараның негізгі мақсаты әр этностың ғасырлар бойы сыннан өтіп, сұрыпталған озық салт-дәстүрлерін жастарға дәріптеу, халқымыздың әдет-ғұрпын, дәстүрін, тарихын білу, оны қастерлеу әр қайсымыздың борышымыз. Осы орайда жастарға үлкен әжелеріміз отбасы құндылығына және бала тәрбиесі жайлы әңгімелер айтылды. Бір шаңырақ астында тату, тәтті, ынтымақ пен бірлікте өмір сүріп жатқан этнос өкілдерінің бастары қосылды. Көрмеге қолдан жасалған бұйымдар да қойылып, қонақтарға ұлттық тағамдар ұсынылды. 17 өңірден келген қатысушылардың көбі аналар кеңесінің мүшелері болып табылады. Республикалық іс-шара ең бірінші мегаполисте басталып, келесі жылдары басқа өңірлерде өз жалғасын таппақ. Бұл негізі республикамызда алғаш рет өтіп отыр, және де осы алғаш рет өткен кезде осы Шымкент қаласы таңдалып алынып отыр. Өйткені осы Шымкент қаласы бойынша біздің аналар кеңесі өте белсенді республика бойынша. Және Шымкент қаласы біздің қазағымыздың ұйыған, дәстүрінің ұйыған орталығы болғаннан кейін біз осы өңірден алатын, және осы өңірде үлгі ретінде алатын өнегелеріміз өте көп. Соны біз өздеріңізден бастап, соны республика деңгейіне көтеріп, соны республикадағы барлық өңірлерге тарату осы фестивальдің алдына қойған бірінші және алғашқы және негізгі мақсаты сол. Сондықтан қазір осы фестивалімізге Қазақстанның 17 өңірінен өздеріңіз білесіздер, барлық облыстардан және үлкен қалалардан қатысушылар келіп отыр. Осы дәстүрді сақтай отырып деген фестивальге өзіміздің облысымыздың жетістіктерін алып келдік. Оның ішінде көне ата-бабаларымыздан қалған бұйымдар, соларды жасап баққан әсер